Сәлем, менің кішкентай досым! Бүгін біз көкөністер мен жемістердің не екенін білетін боламыз. Өте көңілді болады. Қарашы, менде не бар? Бұл сары шелек. Ал ішінде ол да сары бірдеңе. Кәне, онда не бар екен, көрейік. Банан! Бұл банан! Ням-ням-ням! Ням-ням-ням! Бұл сары банан. Ол өте дәмді әрі тәтті. Трың! Алло! Трың! Алло! Трың! Алло! Әрине, бұл қалжың. Банан телефон емес. Банан бұл жеміс. Мұнда тағы бұл кішкентай сары лимон. Лимон, лимон, сары лимон. Лимон, лимон, сары лимон. Вау! Лимондар сондай қышқыл. У! Сен осылай істей аласың ба? У! Ням-ням-ням-ням. У! Ням-ням-ням-ням-ням. У! Ал мынау жүгері. Сары жүгері. Сен жүгеріні жақсы көресің бе? Мен жүгеріні өте жақсы көремін. Ням-ням-ням. Ням-ням-ням. Кәне, нағыз жүгеріні өзіміз өсіріп көрейікші. Далаға шығайық. Ауа райы қандай тамаша! Ал енді нағыз үлкен сары жүгері өсірейік. Алдымен бізге кішкентай тұқым керек. Тұқым өсіп шығу үшін бізге не қажет? Бізге су, күн және жер керек. Міне біздің жеріміз. Енді тұқымымызды жерге тастауымыз керек. 1, 2, 3. Тастаймыз. Алақай, ол жердің астында. Кәне, өзімізді де тұқым ретінде елестетіп, оның қасына секірейік. Иә! Сен дайынсың ба? Иә! 1, 2, 3. Секіреміз! Вау! Мұнда сондай қараңғы әрі ылғалды. Бұл жаңбыр жауып тұр. Біз жаңбырды сондай жақсы көреміз. Біз өсе бастаған сияқтымыз. Иә, дәл солай. Біз өсіп жатырмыз. О, бұл күн ғой, қандай жылы. Біз өсіп, үлкен өсімдікке айналдық. Күнге қарай тағы да созылайық. Өз жүгеріміз, алақай. Керемет! Бізде шықты! Сен жарайсың! Қай тарелкеде жемістер? Иә, дұрыс. Ал қай тарелкеде көкөністер? Иә, дұрыс. Жарайсың. Эй, эй, я уху! Хей, хей! Эй, эй, я уху! Қазір біз салат жасаймыз. Көкөністер, қайдасыңдар? Қазір біз салат жасаймыз. Қайдасыңдар? Көкөністер. Біреу жасырынып тұрған сияқты. Тезірек кел, қарашы. Иә, біз оларды таптық. Бұл не? Айтшы. Бұл сәбіз, бұл сәбіз, бұл қияр, бұл қияр, бұл картоп, бұл картоп. Сендер сондай дәмдісіңдер. Қазір жеймін мен сендерді. Қазір біз бақшаны суарамыз. Көкөністер, қайдасыңдар? Қазір біз бақшаны суарамыз. Қайдасыңдар? Көкөністер. Тағы да су құю керек сияқты. Тезірек кел, қарашы. 1, 2, 3, 4. Бұл не? Айтшы. Бұл сәбіз, бұл сәбіз, бұл қияр, бұл қияр, бұл картоп, бұл картоп. Сендер сондай дәмдісіңдер. Қазір жеймін мен сендерді. Ей, ей, я уху! Хей, хей! Ей, ей, я уху! Қызық! Біздің жемістер мен көкөністер енді қай түсті болады екен? Сен естідің бе? Бұл қандай дыбыс? Біреу сықылықтап күліп жатқан сияқты. Иә, шынымен де біреу күліп жатыр. Меніңше, бұл дыбыс ана жақтан шығып жатыр. Онда біреу бар. Тоңазытқыштың ішінде біреу бар. Чш. Ашамыз. Бұлар жасыл көкөністер. Керемет! Жасыл, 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 жасыл. Бұл брокколи. Мен брокколиді өте жақсы көремін. Бұл қияр. Ням-ням-ням. Ал мынау қырыққабат. Олар қандай дәмді! Күлгін шар қайда? Иә, міне ол. Өте жақсы. Жарайсың. Қарашы, қандай әдемі көбелек. Кәне, өзімізді көбелекпіз деп елестетейік. Менімен бірге ұша аласың ба? Иә, кеттік, ұштық. Ұшамыз, ұшамыз, көбелек сияқты. сияқты ұшамыз, ұшамыз. Көбелек сияқты ұшамыз, ұшамыз. Көбелек сияқты гүлдердің қасында ұшамыз. Ал енді гүлге қонып, шырне ішеміз. Біз қондық, біз қондық, шырне ішіп жатырмыз. Біз қондық, біз қондық, шырне ішіп жатырмыз. Біз қондық, біз қондық, шырне ішіп жатырмыз. Қандай дәмді! Жарайсың! Сен әлі шаршаған жоқсың ба? Кәне, тағы да ұшайық! Ұшамыз, ұшамыз, көбелек сияқты ұшамыз, ұшамыз. Көбелек сияқты ұшамыз, ұшамыз. Көбелек сияқты гүлдердің қасында ұшамыз. Менде бірдеңе бар. Кәне, 3-ке дейін санайық та, оның не екенін көрейік. Сен дайынсың ба? 1, 2, 3. Та-дам! Бұл не? Бұл қызыл шелек. Иә, қызыл шелек. Ал ішінде қызанақ. Иә, қызанақ. Қызанақ, қызанақ. Тағы алма бар. Қызыл, қызыл, қызыл алма. Қызыл, қызыл, қызыл алма. Кәне, бірге алма деп айтайықшы. Алма, алма, алма. Жарайсың! Онда тағы бірдеңе бар сияқты. Бұл бұрыш. Нағыз бұрыш. Иә, нағыз бұрыш. Қызыл бұрыш. Чу-чу-чу, Пойыз жүріп келеді. чу-чу-чу, Қайда барады? Бақша ма, әлде қала ма? Пойызға кім мінеді? Кәне, көрейік. Ол сары, тәтті, күлкіге ұқсайды. Бұл не? Банан! Мен бананмын, ням-ням-ням. Сары тәтті, ням-ням-ням. Же мені сен, досым менің, өте көңілді боласың. Чу-чу-чу, Пойыз жүріп келеді. чу-чу-чу, Қайда барады? Бақша ма, әлде қала ма? Пойызға кім мінеді? Кәне, көрейік. Ол қызғылт сары, домалақ, допқа ұқсайды. Бұл не? Апельсин! Мен апельсинмін, ням-ням-ням. Дәмді, тәтті, ням-ням-ням. Же мені сен, досым менің, өте жақсы билейсің. Чу-чу-чу, Пойыз жүріп келеді. чу-чу-чу, Қайда барады? Бақша ма, әлде қала ма? Пойызға кім мінеді? Кәне, көрейік. Ол қызыл, жасыл құрығы бар. Жүрекке ұқсайды. Бұл не? Құлпынай! Мен құлпынаймын, ням-ням-ням. Қызыл тәтті, ням-ням-ням. Же мені сен, досым менің, өте биік секіресің. Чу-чу-чу, Пойыз жүріп келеді. чу-чу-чу, Қайда барады? Кәне, көрейік. Ол үлкен, домалақ, жолақты. Бұл не? Қарбыз. Мен қарбызбын, ням ням ням. Тәтті, шырынды, ням ням ням. Же мені сен, досым менің. Өте тез жүгіресің. Сондай тамақ жегім келіп тұр. Бірақ ештеңе жоқ. Қарашы, бұл сәбіз сияқты. Иә, бұл сәбіз. Бірақ ол әлі кіп-кішкентай. Мүмкін, сәбіз деп айтсақ, ол үлкен болып кетер. Иә. Сәбіз. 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 О, қарашы. Менімен бірге. Сәбіз. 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 Вау! Кәне, тағы. Сәбіз. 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 Вау! О, бұл қызылша. Жалғастырамыз. Қызылша. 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 Вау! Кәне, тағы. Қызылша. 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 Вау, күшті! Жарайсың! Қазір қаймақ қосамын, сонда салат болады. Вайлет, сен неге тамақ ішпей отырсың? Мен көкөністерді жақсы көрмеймін. Олар дәмсіз. Өкінішті. Ал мен жақсы көремін. Ням, ням, ням. Вайлет, печеньенің қайда жатқанын көріп тұрсың ба? Жоқ, көрмеймін. Ал мен көріп тұрмын. Өйткені мен супер сәбіз жедім. Енді менде супер көру қабілеті бар. Мен де қалаймын. Ням, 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 ням. Енді менде де супер көру қабілеті бар. Мен печеньенің қайда жатқанын көріп тұрмын. Керемет! Вайлет, қарашы. Ал мынау супер брокколи. Енді мен супер күштімін. Мен де супер күшті болғым келеді. Ням, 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 ням. Қараңызшы, Катя апай. Енді мен де супер күштімін. Вау, жарайсың, Вайлет. Ал мынау супер асқабақ. Ням, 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 ням. Өте дәмді. Енді біз супер секіргішпіз. Иә, бәрекелді. Көрдің бе, Вайлет? Көкөністер бұл жай ғана тамақ емес. Бұл өсуге арналған супер күш. Мен күн сайын көкөніс жейтін боламын. Жарайсың. Қызық. Қызғылт сары түсті қандай да бір көкөніс бар ма? Мүмкін сен білетін шығарсың. Иә, бұл сәбіз. Иә, сәбіздің түсі қызғылт сары. Жарайсың. Қызық. Ал қызғылт сары түсті жеміс бар ма? Сен не дедің? Бар ма? Иә, ол қайсысы? Иә, дұрыс, апельсин. Қарашы, менде сәбіз бен апельсин бар. Ням, ням, ням. Апельсиннің түсі қандай? Қызғылт сары. Ал сәбіздің түсі қандай? Иә, ол да қызғылт сары. Ал апельсин ше? Қызғылт сары. Ал сәбіз ше? Қызғылт сары. Ал апельсин, ал сәбіз. Олардың екеуі де қызғылт сары. Жарайсың. Дәмді картоп, дәмді картоп, дәмді картоп. Катя апай, ал картоп қайда өседі? Жердің астында, жердің үстінде, жердің астында, жердің үстінде, жердің астында, жердің үстінде. Жердің астында. Картоп өседі жердің астында, жердің астында, енді мен білем. Картоп өседі жердің астында, жердің астында, енді сен де білесің. Дәмді қызанақ, дәмді қызанақ, дәмді қызанақ. Катя апай, ал қызанақ қайда өседі? Жердің астында, жердің үстінде, жердің астында, жердің үстінде, жердің астында, жердің үстінде. Жердің үстінде. Қызанақ өседі жердің үстінде, жердің үстінде, енді мен білем. Қызанақ өседі жердің үстінде, жердің үстінде, енді сен де білесің. Дәмді шалғам, дәмді шалғам, дәмді шалғам. Катя апай, ал шалғам қайда өседі? Жердің астында, жердің үстінде, жердің астында, жердің үстінде, жердің астында, жердің үстінде. Жердің астында. Шалғам өседі жердің астында, жердің астында, енді мен білем. Шалғам өседі жердің астында, жердің астында, енді сен де білесің. Дәмді қияр, дәмді қияр, дәмді қияр. Катя апай, ал қияр қайда өседі? Жердің астында, жердің үстінде, жердің астында, жердің үстінде, жердің астында, жердің үстінде. Жердің үстінде. Қияр өседі жердің үстінде, жердің үстінде, енді мен білем. Қияр өседі жердің үстінде, жердің үстінде, енді сен де білесің.